Биыл елімізде кәсіпкерлікті қолдауға бағытталған ауқымды шаралар жүзеге асады. Соның бірі 2015 жылға дейін кәсіпкерліктің дамуына ықпал ететін бірнеше маңызды заң жобасы толықтырылады. Институттық заңнама саласында да бірқатар жаңалық енгізіледі. Атап айтқанда, тиімсіз мемлекеттік органдардың актілері күшін жояды, тиісті заңнамаларға толық ревизия жүргізіледі. Бизнестің оңтайлылығы үшін кәсіпкерлік туралы заңдардың барлық формалары жинақталатын болады. Жаңа бизнес-омбудсмен институты енгізіледі. Сондай-ақ рұқсат беру рәсімдері саласында автоматтандыру аяқталады. Электронды форматқа кем дегенде оның 140 түрі көшеді. Келер жылдың 1 қаңтарынан бастап жер телімін беру және оларды пайдалану мақсатын өзгерту рәсімдері жұмсартылады. Сондай-ақ оны заңдастыру мерзімі 30 күннен аспауы керек. Құрылысқа рұқсат беру және инженерлік жүйелерге қосу шаралары да 50%-ға қысқарады.